Халық табысын жасырмау тиіс. Осы мақсатта биылдан бастап елімізде жалпы халықтық декларациялау басталады. Мақсат көлеңкелі экономика мен жемқорлықпен күресу және ел бюджетін толтыру дейді мамандар. Алғашқы кезеңде мемлекеттік қызметшілер мен олардың жұбайлары табысын көрсетуді. Жаппай декларациялаудың екінші кезеңі 2023 жылдан басталады. Ол кезде мемлекеттік кәсіпорындардың қызметкерлері білім беру, денсаулық сақтау, мәдениет, спорт және басқа салаларда жұмыс істейтін азаматтар олардың жұбайлар тапсырады. 2024 жылға жоспарланып отырған үшінші кезеңде заңды тұлғалардың басшылары мен құрылтайшылары және олардың жұбайлары, дара кәсіпкерлер мен олардың жұбайлары табыстарын ашып көрсете бастайды. Халықтың қалған санаттары 2025 жылдың 1 қаңтарынан бастап жаппай декларациялауға қатысады. Айта кетейік, декларациялау Шымкент қаласы Қаратау ауданы мемлекеттік кірістер басқармасында қызу атқарылып жатыр. Салаға жауаптылар декларацияны онлайн тапсыруға да болады дейді. Аудан бойынша қазіргі таңда декларацияны тапсырған адамдардың саны 4780 адам, қызметкерлер, мемлекет қызметкерлер тапсырған. Көпшілікті мазалайтын қандай нысандағы тапсырамыз деген сауалдар туындайды. 250-ші нысандағы декларацияны тапсыру керек болады. Қалай тапсырамыз деген сұраққа бұны онлайн түрде, яғни электронды түрде тапсыруға болады, және де қағаз жүзінде. Қағаз жүзінде тапсыратын болсаңыздар, 15-ші шілдеге дейін тапсыруыңыз керек. Егер де электронды түрде тапсыратын болсаңыздар, 15-ші қыркүйекке дейін тапсыруыңыз керек болады.